Мемлекеттік бақтардың жер жаханға жария еткен соңғы хәм соң жаңалығы Шымкентте ашылған Назарбаев еңбектерін зерттейтін ғылыми инновациялық кабинет. Бұндай орталық өз есігін мемлекеттік педагогикалық институтта ашты. Бұл кабинеттің ерекшелігі осында біздің үздік студенттер жұмыс істейтін болады. Олар бүкіл тәулік мерзімінде келіп, өздерін қызықтыратын мәліметтерді алып, осы жерде елбасының еңбектерін зерделіп, зерттеп, өзінің шығармашылық жұмысына пайдалануға мүмкіншілік алып отыр. Сондай-ақ Шымқаладағы ол шарада президенттің Мәскеуде жарық көрген «Су жаңа, когда мысль материальна» атты кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Жалпы елбасы еңбектерінің саны 100-ден асады. 90 том шығармалар жинағын қалдырған Лев Толстой мен 100-ге жуық роман жазған Бальзакпен теңескен. Барлығы ең алдымен конституцияның көп сұранысқа ие болып жатыр, көп өтеді. 5 жылдан бері кітап айналысумен келе жатқан Назира президент еңбектері өз дүкендеріне аз түспейтіндерін айтады. Ниязовтай түркмен басшының рухнамасымен қатар тұрып қалған мына Қазақстан жол атты кітабының сүреде тұрғанына да біраз болыпты. Елбасы көз майын тауысып кітаптарды жазғанымен елі алуға аса ықыласты емес екен. Президенттік енді соңғы жылдары бітіп жақсы өтеді деп айта алмаймын, бірақ та сұранысқан соны өзінде де ие болады. Мысалға сыйлыққа бергенге көп сұрайды бұл кісінің кітаптары. Көбінесе шет мемлекеттерге біреу қыдырып барып неткенде осы кісінің кітаптарын сұрайды. Жас кезінде жоғарғы оқу орнында дәріс оқыған, ғылым кандидатын қорғаған қарт президент Кәрішал Асаната президент Назарбаевты естуім бар, алайда жазғанын зерделейтіндей ғалым Назарбаевты білмеймін деп езу тартады. 55 том дүние жазған Күнгөсемді 102 кітабымен шаңғап тұрған Нұргөсем таңғалдыруын қоймайды дейді президенттің ежелгі оппоненті. Бұл кісінің еңбектері сондай қалық оқып бағалайтындай бір еңбегін де білмеймін. Ал енді сол кісінің ғылымының тексерудің орталығының ашылуы мен үшін таңғаларлық жағдай. Десе де Шымкентте бас қосқан ғалымдар алдағы күні бір кабинетпен шектеліп қалмай, елбасының еңбектерін зерттейтін тұтас институттарды ашу керектігін айтады.